Міне, мына омыртқаның қисайғаны, мына омыртқа. Оның ішімен жылын өтетін ол қабырғалар. Мына біз есептеп қан градустарын өлшейміз. Мына темір қоямыз, мына жер шерез корень дуги дейді. Омыртқа мен колонна дейді, тело мен задний колоннаның қосылған жері. Сол жерден біз ортасынан жылын өтеді. Сол жылынға тигізбей, сол сүйек арқылы өткізуіміз керек, мына жерде өз точка. Соны ошибка жіберіп қоймай, именно сол точкадан жіберіп дұрыс істемесең, жаңағыдай аяғын қимылдатамай инвалид болып қалады. Мектепте бір 5-6 класс оқып жүрген кезде дәрігер боламын деп өзіме шешім қабылдаған. Ауылдық жерде өскенмін, мен анау оңтүстік Қазақстан облысында аурухана болатын ол ауылда. Үлкен ауыл, әкем сол жерде завхоз болып істеді. Анамыз сол жерде медсестра болып істеген 40 жыл. Сол өзімізге сол уақыттан бері дәрігер боламын деп сол ата-анамның жұмыс істеуі себепкер болған шығар деп ойлаймын. Алтыншы, бесінші класста дәрігер болам деп шешіп, сол именно жаңа химия, биология пәндеріне қатты көңіл бөліп оқыдым. Қарағанды мемлекеттік медицина академиясын түсіп, сол жерді бітірдім 2007 жылы. Сол жерде травматология орталығы бар Макажанов атындағы. Сол жерде медбрат болып жұмыс істедім. Жаңағы экстренный жарақатын, жедел травма дейді ма, жедел жарақат бөлімінде. Енді мен осы именно травматолог ортопедті таңдаған себебім, мен сол жаңағы травматолог орталықта медбрат болып жұмыс істеген себебі деп ойлаймын. Өйткені сол жерде студент кезде жұмыс істеп жүріп, бізде жаңа бөлінетін кезде мен ақыры сол жерде медбрат болып жүрген кезде ұнады маған осы сала. Жұмысы қиын, нағыз ер азаматтың жұмысы деп ойлаймын бұл өзім. Мына туа пайда болған омыртқа қисайған. Біз бұны жасадық, уже 15 жасар бала анықталмай білмей жүре берген, осы қатты қисайған кезде уже білініп бастаған. Мына осындай арқасын бәрін кесіп, темір қойып, осындай операциялар жасаймыз. Мына жаңағы идиопатикалық сколиоз, қыз бала. Әп-әдем дені сау болып туылып, жаңа 10 жасына дейін бастап қисайып бастаған омыртқасы. Міне біз оны солай, міне мен өзім жасаған операциялар. ...2010 жылы келген кезімде жаңағы омыртқамен айналысатын бөлімшеге мені определять етті. Сол жерде жаңағы омыртқаның қисайған сколиоз, жаңағы сколиозбен айналысатын бөлімшеде сол жерде жұмысқа алынып, сол жерде 3 жыл жұмыс істедім. Бұл енді основной американский. Америкалық конструкциялар өте қымбат тұрады. Біз енді мемлекетіміздің, шүкір, соған мемлекетіміздің шамасы келіп, мемлекет сатып алып, халыққа тегін операция көмектеседі. Өйткені бұны айтып жатқан себебім, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстанда коллегалар бар, травматолог ортопед, осындай мен қызығып айналысқысы келеді. Солардың өздері айтады, олардың мемлекетінде шамасы келмейді, олар бәрі платны. Сондықтан ол мемлекетте бұл операциялар жасалмайды. Новосибирск қаласында международный жаңа съезд вертебрологов болды. Осы омыртқамен айналысатын мамандарды вертебролог дейміз, спинальный хирург дейміз. Соны сол жерге докладпен барып, менің учителім Сергей Валентинович Виссарионов Санкт-Петербург қаласында травматология жаңағы балалар ғылыми зерттеу орталығының травматология ортопедия имени Турнера дейді, детский ортопедический институт. Сол жердің зам директоры. Өзі вертебролог маман. Кейін докладтан кейін сөйлесіп тұрғанда ол өзі айтты, сіз маған келмейсіз ба, келуге желанияңыз жоқ па, аспирантураға деп. Ол мен үшін шын айтқанда күтпеген жағдай. Мен ойланайын деп телефон бәрін алдым. 4 айдай ойландым, как раз сол жазда майда кеттім мен. Туысқандарым, бауырларым, ата-анам көмектесіп, сол жерде ақылы түрде мен очень аспирантураға түстім. Бірақ жаңағы мені шақырған менің ұстазым жұмысқа алды мен дәрігер ретінде сол жерге бірінші жарты ставкаға алды. Жарты жылдай жалғыз жүрдім мен. Кейін бала шағамды алып келдім бір 6-7 айдан кейін. Бала шағамды алып келердің алдын айттым мен, бала шағам келе жатыр. Маған енді ставка көбірек беріңіз, айлық алу керек. Сонымен ол мен бір ставкаға алды.
Ресейде мен енді істеп жүргенде мен ойлаймын, енді ол кісі мені сол жерде қалады деген қатты үміттенді. Жаңағы учителім. Қатты былай айтқанда енді жағдайын бәрін жасап жүр. Үй жай беріп, бала шағам бәрін жайғастырып. Ойлаймын да енді ол қалады деп маған надеяться еткен шығар деп ойлаймын, содан қатты көмектестім. Бірақ мен айттым ол кісіге, сіз басында сөйлесіп, мен бәрібір еліме қайтамын. Еліме қызмет істеуім керек, туған туыстарым бар. Бұл жерде өмір бойы қала алмаймын дегем. Сонда қал деп кейін жарайды деп көнді оған ол. Ресейге барған кезде де бірінші айып бірден бере салмады, бара салып. Жасып, тем более ол жердің азаматы емеспін. Бір 6 айдай жүрдім ассистент болып. Кейін 6 айдан кейін бір кішкентай бір операцияны берді. Бірінші операция? Иә, сол жерде бірінші берді. Бірақ жаңағы өзімнің ұстазым кеп маған көмектесіп тұрды, қарап тұрды қалай жасайтынымды. Болды, одан кейін уже өзімнің науқастарым бәрін өзім жасап жүрдім. Мына біздің науқасымыз. Как раз нейрогенный сколиоз бұл жерде операция жасадық. Уже бұйырса осы вторник средаға келесі неделе шығарамыз деп жатырмыз. Операция жасаймыз. Екі күнде бір, кейде күнде жасаймыз. Мына науқас операция жасалған уже бір этапный. Омыртқасына кішкентайға, бұл жолы кішкентай операция жасалды. Перчатка бере сал. Сонда осы жерде перевязочныйымыз бар, бұл жерде жүріп тұра береді өзі. Перевязкасын жасап, ауыстырып тұрамыз. Повязкасын уже шығуға дайындалып жатқан науқас бұл кісі. Все, болды бұл повязкасын кішкене ашып, анау кірленген повязкасын жаңартуымыз керек, стерильный. Мына жерді сүртіп. Бұл омыртқаның операциясының барлығы қиын, өйткені бұл жолын өтеді омыртқамен. Бала туа пайда болған, одан кейін жүре пайда болған омыртқаның қисаюлары. Омыртқаның ішінде жолын өткендіктен оны ол сол қисайған омыртқаға үйренген ол жолын. Оны туралаған кезде ол әртүрлі реакция болуы мүмкін адамда. Оның ең қиын осложнениесі бұл аяқтың қимылдамай қалуы. Оны дұрыс істемей бір кішкене ашып жіберсең, больнойың сол жерде жатқан науқас аяғын қимылдатамай қалады, ол өмір бақи мүгедек болып қалуы мүмкін. Бұл операцияның уақыты 3 сағаттан ары қарай болады. 6 сағат, 7 сағат сондай жасаймыз біз қазір. Менің опытымда 11 сағат жасаған кез болды. Бір 11 сағат сол операциядан шықпай, кірмей, ауыспай. Сондай ең ұзақтығы сол. Сколиоздардан да бөлек басқа ортопедиялық операцияларды жасалады бұл жерде. Мұны как раз осы сколиоздың операциясы жасаған науқастарға жүруіне кішкене бір реабилитация, сол жерде кішігірім реабилитациясын алып кетеді олар. Мен өзім ауылда өстім, орыс тілін білмей өстім шын айтқанда. Мектепте ғана оқимыз оны. Осы Қарағандыда оқып жүріп үйрендік. Бірінші кезде жаңа лекцияларды орысша жазамыз, мұғалім тапшы қазақ тілінен. Аударамыз үйге кеп. Аударма кітаптар болды, соны аударып лекция жазғанымызды, сол аударғаннан кейін түсінетінбіз не жазғанымызды. Солай оқып тоқ қайтпай оқи берсең деп ойлаймын мен, сол дұрыс шығар. Қиыншылық болған сайын ол адамға жақсы деп ойлаймын, өйткені қиыншылық кезде сен көп оқисың, көп ізденесің. Ал көп ізденбей оңай нәрсе ештеңе ешқашан келмейді ғой. Таңертең мен келемін, киімімді ауыстырып осы жерге, осы кабинетіміз, мына менің орным, қасымда бір жас дәрігер отырады тағы. Шығамын, обход жасаймын науқастарымды, операция жасаған бәрін көріп шығамын, кімде температура болды, қандай проблемалары бар. Сосын 8-де бізде планировка басталады. Планировкада мен уже өзім науқастарым бәрін біліп отырамын. Не жағдай қандай болып жатқан. Арманым мен осы Қазақстанда, елімізде осындай үлкен осы вертебрологиялық орталық ашып, көп
учениктер тәрбиелеп, әр саламен, бұның омыртқаның саласын ішінде де көп бөлінетін салалар бар. Сол бірнеше учениктерге үлкен школа создавать еткім келеді, ол арманым.